Assalamu alaikum tuğandar, kandaysızlar, amansızlar mı? Sizler Kırgız Time YouTube kanalını kayradan görüp jatasızlar. Biz bugün Oştun Aravan rayonunun Çegabat aylına geldik. Erte menen. Bugün jaŋ эле көтөрүлдү, сааттын жебеси 9'a чамалап калды. Бүгүнкү чыгарылышыбызда сиздерге мына ушул Чегабаттан жаш ишкер Арзыбек агабыздын Афганский породадагы тетиги сиздер көрүп турган козу кошкорлорун чагылдырып берели дедик. Көрүп турасыздарбы? Буларды көрүп дароо эле ойлогон болсоңуздар керек. А, бул козу кочкорлор, афганский породалар сатылат деп. Туугандар, булар сатылбайт. Булар уруктукка багылып жатат азыркы учурда. Арзыбек ага, келиңизчи. Жакыныраак келиңиз. Ага. Кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Араванды аралап өтүп, Чегабатты аралап өтүп сиздин үйүңүзгө келдик. Рахмат. Козу кочкорлор экен. Өзүңүз айткандай, канча баш, кайсыл порода? Kança aylık, kana mikrofon sizde. Ayta veriniz. 17 baş, 1 başı özümüzde Kırgız koylardan ele. Koçkor aldı ele. Bu 17 baş vardı o koçkor. Anın var o koçkor. 16 baş, ne mi? Afganistan koçkorları. Bırak taz Afganistan'ı, 4 baş, 5 baş. 4 baş, 5 başı taz Afganistan. Taz Afganistan. Buna İngiliz karakteri. Buna İngiliz karakteri boyu 1 gram, moyunu uzurak turat özü içinde bilinip. Buna Nemeleri, moyna kıskara, joğan dağı bulup durgunları Tacikistan aralaş. Yenesi Tacikistan. Yenesi Tacikistan. Atası bırak, bardığın atası bir. Bir. Bunlar bardığı bir ile korodan gelgen. Aha. Kaçın yeni dele, bunlarınız? Nomelleri menin o? O. Yeni dele, nemesi, pırkası dele bir. Bardığın 10 kulağında kızıl pırka, bardığın kulakta, yeke kulaktan aldı oyma. Bunlarınız Caylo'da cürk geldi be? O, Caylo'da Toğlu boşakta neme kalıp Sovet Dalkıyası'ndan alıp gelgen mi bunlar? Aaa, jıltıraydı bu. Tüsü başka çok o, Sivet ağa. Ne de koyup bu Sivet'te? Kaştan Sivet de koyup. Kaştan Sivet, hee. Kaştan Sivet'te gövür ağa koçkorlar var. Ana bunlar Kaştan Sivet kara deyip, aç kara deyip koyup bizde. Görü otaslarım, tuğandar. Afganski parola. Tetiki içker ağınız Afgan okşaydı mı? Aa, bunu şu, aldıga getip otkan moyun uzun, bunu Moyun uzunla ingiçke, tüm kara. Kaçta yaşar mı bunlarınız? 5 aylık eller nemeler. 5 aylık? 5 aylık. Cazgı kozularken de bunlarınız. Erte cazda şu... Yemine üçüncü oldu deyiniz. Erte cazda şu... 30. Mart günü koylar tuğuştu başlayan. Aha. Oşu Mart'tan giyinge kozlar da. Aa. Hem kaysa biri 30. Mart günü tuğulgan bilmiyorum. Bravo bunu ben 60 başta içinden talla 16 başı ile alıp geldim. Oşu 60 başı olacak. Kaç sıcaktan alıp geldiniz? Oşa Sovet'ten, Karavulca'dan, Karakoya degen ailenden alıp kelgen. Özü yüzün kara şoro jaylosunda jürgen koylar eken de. Oo, oşonda koylar. Kozular. Densoolugu mıkty. Mıkty. Jegen içgeni Huday bilse jakşı. Tüsün önüne aytıp turat go. Densoolukları aybay jakşı eken eche. Tuugandar, Afganski parodanı je koy jatında jürgendör daroo baykadıñızdar, bildiñizder bolsh kerek. Bul kozu koçkorlor, jazgı kozu koçkorlor eken. Azırkı uçurda 5 ay. Ağam айткандай. Буларды эт багытында багып атасызбы же уруг алып багытындабы? Жок, уруг алып эмесинде. Уруг аласыз. Булар только урукка. Эми айласы жок болгон мезгилде этке болбосо урукка. Негизи эт. Бул 5 айлыгында ушунча болду. Кийинки жылы келсе канча болуп калат ага? Эми Кудайымда айтканы, Кудай берсе негизи канча эң чоң кайерге чейин келет? Адамдын боюна салыштырганда айтыңызчы. Адамды боюна мындай неме кылып көрүбөдүм го, бирок атасынын бул түрү, ошо кочкорлордо атасынын бул түрү козу мезгилинде 160 калганбыз. Өзүбүз эле алып өзүбүз коюп неме кылганбыз, өзүмдү өкүл атамды коюнду балдары. 160 калганбыз, мына козу мезгилинде 85 болчу эле ал. Булар 82, 81, 83ке чейин бийиктиги. Анан бүйүл 300 миң сомго саттык, бири 10 болду эки тишинде. Бул атасы. Бири 10 болду. Бийиктиги. Бийиктиги. Maşallah. А веске немеге коюп көрбөдүк таразыга? Таразыга. Атасын таразыга коюп көрө элекпиз. Негизи афганский породаны таразыга койбосо керек, өзүңүз айткандай. Буну негизи только урук багытында баккан болсо, эмне кылабыз да буларды? Ооба. Ошон үчүн бийиктигине мындай баш кети бирдей эле болуп, сыпаттуу болуп, жүнү мындай мына таза Афганистан, ой, койду арасына кирип кетти. Жүнү жанагындай сым жүн деп коет. Мындай чачырап турат да, мындай койду жүнүнө окшоп неме болуп турбайт. Андай ал куйруктары ян бир башкача болот экен булардын да. Ооба. Өзүнө мындай жарашыктуу, ашыкчасы жок, кеми жок дегендей. Муну айыл жерде бакканыбыз үчүн кичине арыраак, ошон үчүн дагы кичине неме болуп атат. Буну булар азыр
Қозы мезгілі су ай қысылып қалбасын деп жемді азырақ әліп жүрдім. Екі тісі болғанда кішіне жем деп неме қылып қойса, дағы деле мындай ашылып кеңгер. Қанша жемді жесем үшін жоқ? Ал 17 баш қой ғой. Кішіне әлі беріп қойсыз. Ола, кішіне әлі жалатма әлі беріп қойсыз. Ата күшін түбіле ғой. 17 башқа вообще 3 килограмм әлі жем берем. Ой, граммдан тұра келеді деңіз. Ола, ошанды. Қадым келе көкті, талада бағас. Ола, көкті, талада әлі. Азыр шу, макалар орылған макаларды орында, ошандай. Жақсы екен ғой. Бақталар, шекелерінде, ошондай жерлерде бағытта. Жүрміз шаға, бұл жағына төйлеп. Бұл жағынан маяктешелі, сөйлешелі. Өзі өзі маке екеміз, оша макеаны тиінде бағытта ауыз. Жақсы. Туғандар, көріп отырсыздар ба? Экрандағы афганский пародадағы қойлар. Бешеу дедіңіз бе? Нақты афган. Ооо, бешеу. Нақты афган. Айырмасы жоқ қой, мен айырмалы байлап тұрамын, сіз зарыл байқасаңыз керек. Мына отырғаны? Ішкерақ, мына. Мойнын көтерсе мойны ұзырақ, мына. Сын жүн дейді. Мына жүні де ажыралып тұрады. Мына оларға нисбатан мына жүн басқаша болып тұрады. Мына жанындағы бұл деле неме? Афган. Шулы екі таза афган. Тағы шындайлар бар ішінде. Кішіне арырақта ем, бұлар жақын деле келді. Бұл бешеуі кейіра келді. Бешеуіне келгенде 15 күн болып қалды. Ал қалғаны ертерақ келген. Кішіне ертерақ алып келгенбіз. Жемге таптағандай ғой, белдері тегіз аға. Мына жүні жаман болып тұрған мынау қой, оша қырғыз әлі қой. Қырғыз қой, мынау. Ертең сіздер көріп жатқан, кетіп жатқан бұл қырғыз қой. Кетмен құйрық. Кетмен құйрық. Бір сөйлеспеш керек болса деп қосып қойған жүреді. Сөйлеспешке ішетеді ауызаны. Бері айдаңыз саға. Егер де сіздер қой жатында, жандық жатында жүрген болсаңыздар, дарроу байқаған болсаңыздар керек, қозылар 5 айлық. Афган қозылар, аға тосып қойыңыз, алдын тосып қойыңыз. Экранға жақсырақ тарталы, күйермандарға жақсырақ көрсетілі. Арзевияға, бұлар азырқы ұшырда сатылауы, же сатылбайды? Сатылбайды. Азырқы ұшырда сатылбайды. Деп алып келгеніміз. Құдай берсін, екі тішке шейін қарай өзіміз. Афган ұрығы негізі Қырғызстанда дефицит болады. Бұйырса, қанша жаш, қанша тіш қылып, сатқа шығарайын деп отырсыз. Кейінгі жылы шу августқа сатуға шығарамыз, екі тіш қылып. Алдын тосып тұрыңыз, ары айдайлы, бері айдайлы. Кейінгі жылқыға деңіз. Ошонда кейінгі жылқыға екі тіш болып қалады бұларыңыз? Ооо, екі тіш болып қалады, құдай берсін. Азыр іле 5 айлығында үшінші болып отады. Бұйырса кейінгі жылы туғандар, мынау сіздер көріп тұрған афганский пародалар Арзе ағам телефонын қадап сатыққа шығарады екен. Жүріңіз аға. Анда сіздерге, же сізге Арзе аға. Азыр клиенттер азыртадан брон қылып салып қойса болады. Ооо, болады. Маған Арзбек бір екеуіне бер. Кейінгі жыл алам, сөйлешеміз десе аны деле қыласыз. Ооо, сөйлешеміз, аны деле. Тетігі Бішкектен, басқа жақтан да шалулар болады. Ал жақта каналдарыңызға сізге тарттық, сіздің қойларыңызды тақырға. Қысасы мына шундай деңіз. Мәйлі. Ішіңізге игілік, елге қызмет қыла беріңіз. Мынауындай қылып жандықтарды көбейтіп, түрлеріне шығарып, қалың қалтмарға пайдаңыз тиіп жүре берсін арзуға. Біз қайталы, Ошқа қайталы, анан ары Бішкекке қайталы. Мына шундай туғандар. Арзуға. Мен қайттым анда. Майлы рахмат. Қойлар бұйырса, кейінгі жылы туғандар сатқа шығарып, экранға номерін арзуға номерін әлбетте жазып өтеміз. Сөйлесіп алдын ала брон қылып қойсаңыздар да болады. 5 айлық қозы қошқорлар. Кейінгі жылы қандай болады? Өзіңіздер қарап көресіздер. Құдай біледі ал жағына.